дәмі тіл үйрет. Әсіресе ыстық күні таптырмас десерт. Қарының да тоят, шөлің де қанат. Балаларым балмұздақты жақсы жейді. Осы тәттіге біз отбасымызмен құмармыз. Жалпы құйылмалы, қапталмалы деп біз оны бөлмейміз. Әрбір түрін алып жей береміз. Ең бастысы салқындап қалмау керек деп ойлаймын. Терлеп тұрып жеуге болмайды. Соны білеміз. Терлеп тұрып жемеуден бұрын балмұздақтың сапасы мен санитарлық талаптарға сәйкестігі ескерілуі тиіс. Әйтпесе сұрап алған аурудың емін табу қиынға соғуы әбден мүмкін. Сараптамалар қорытындысы бойынша осы балмұздақтарын 80% бұл жаңағы құйылмалы, даладағы құйылмалы балмұздақтарда ішек таяқшалары табылған анықтадық. Балмұздақ осындай нүктелерге құрғақ қоспа ретінде келеді. Сатушы ол құрғақ қоспаға шикі су мен араластыруы мүмкін. Шикі су дегеніміз бұл жаңағы стерилденген су. Оған қан қосылады, және де қоспа қосылады да жарты сағат ішінде бір бактериядан миллиондаған бактериялар шығады. Әрине, кейде тіпті жоғары сапалы балмұздақтың өзін жеуге тыйым салынады. Оған себеп? Табиғи майлардың орнына басқа да жаңағы қосымшаларды пайдаланған кезде жаңағы қант диабеті, атеросклероз, гипертония ауруымен сырқаттанатын науқастарда бұл сырқаттардың өршуіне алып келуі мүмкін. Ал балмұздақты салқын күйінде қабылдаған кезде, яғни адам ағзасында жара, асқазан жара ауруы болатын болса, немесе созылмалы гастрит болмаса да холецистит аурулары болатын болса, осы аурулардың өршуіне алып келеді. Мамандардың айтуынша, балмұздақтарда оның сақтау температурасы мен шарттарына да көңіл бөлу керек. Мұздатқыштағы температура 18 градустан жоғары болмау тиіс. Әйтпесе, балмұздақ еріп қайта қатады. Осылайша оның құрамы бұзылады. Балалардың тіпті үлкендердің де тәбетін ашатын балмұздақтардың түрлі түстілері болады. Күлгін түсті, жасыл түсті. Негізі ондай балмұздақтарды да алуға кеңес бермейміз, себебі бұлар химиялық қоспалар арқылы бояғыштар арқылы жасалынады, және де бұдан да химиялық бояғыштардан улану қаупі бар. Сапалы балмұздақтың құрамында адам ағзасына өте пайдалы L-триптофан болады. Ол ұйқысыздықпен күресуге көмектеседі. Күйзеліске түсіп шаршап шалдыққан кезде бұл элемент бойдағы шаршаңқылықтан арылып, көңіл күйдің көтерілуіне септігін тигізеді. Әрине, егер мамандарымыз айтқан кеңестер мен ескертулерге құлақ түрсеңіз.